Алматы-Қапшағай бағытындағы ақылы жол жолаушыларды азапқа салуда. Әсіресе, апта соңы демалыста көлден қайтқан көліктерді терминал тежейді. Бұл жыл сайын жазғы маусымда қайталанып тұратын жағдай. Терминал Қазақавта жол ұлттық компаниясының меншігінде. Ал қосымша жаңа терминалдардың қашан алынатыны әлі белгісіз. Алматы өскемен республикалық күре жол. Ақылы жол арқылы демалысқа шыққандар Алматыдан Қапшағайға, Балқаш пен Алакөлге барады. Демалыс күндері кешқұрым жолда жүйткіп келген көліктер терминалға келіп тежеледі. Көліктің көптігінен кейде ондаған шақырымға созылған кептеліс болады. Конечно, пробка большая здесь. Стоишь. Бұл жерде кептеліс ұзаққа созылады. Терминал істен шығама, әлде ақша төлей алмай әбігер болама түсініксіз. Терминалда жеңіл көлік тізгіндегендер 100 теңге төлесе, жүк көліктерінен 400 теңге ақы алынады. Төлемді алдын ала жасап қойғандар көп бөгелмей, кезек күтпей өтуіне болады. Алайда ақшаны қолма-қол төлеушілер уақыт ұстайды. Кейде терминалдың өзі ұзақ ойланады. Сондай сәтте ұзын сонар кептеліс болады дейді жүргізушілер. Суббота, воскресенье, қапшағай күндері. Қазір жақсы ашып қойса, өте беруге. Через онлайн төлейтін болса, өте тамаша. Жұмыс күндері терминал арқылы 20 мың көлік өтеді, ал демалыс күндері көлік саны 2 еселенеді, 40 мың көлік өтеді. Басым бөлігі Қапшағай көлінен қайтқан демалушылар. Бір мезгілде жолға шыққан соң кептеліс болатыны анық. Сол жағдай кішкене орын алып тұр. Бізде жол пайдаланушылары шлагбаум алдына келген кезде ғана барып, өздерінің қарыздарын көріп, сол жерде алдын ала төлем жасап, отырып қалады. Сол үшін кішкене артта көліктерді ұстап қалады. Ал терминал қашан алынатыны, арнай есептеуіш құрылғылар қай кезде орнатылатыны әзірге белгісіз. Оған дейін әр демалыс сайын бұл жерде кептелістің қайталана берері анық. Меруерт Қыдырбайқызы, Аманжол Жөңкешев, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.